Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 41-ші сессиясында 17 мәселе қаралды. Халық қалаулары алдымен 2019-2021 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы мәслихат шешіміне өзгерістер енгізу бағытында шешім жобасын мақылдады. Жылды табысты қорытындылаған өкілді орган алдағы жылы атқарылар жоспарларында бекітіп алды. Бұл мәселе бойынша облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Нұрғали Қобдабай хабарлама жасады. Аймақтың бас экономисі республикалық бюджеттен бөлініп пайдаланылмаған бюджеттік кредиттік қаражатты қайтару, кәсіпкерлік бағытына қосымша 400 миллион теңге бөлу туралы ұсыныстарын айтты. Халық қалаулылары шешім жобасын бір ауыздан қолдап дауыс берді. Республикалық бюджеттен бөлінген пайдаланылмаған бюджеттік кредиттерді қайтару бюджеттік бағдарламасы бойынша Қызылорда облысы Жаңаорған ауданы Жаңаорған кентінің суымен жабдықтау жүйесін қайта жаңғырту және кеңейту жобасын 19 миллион 572 миллион теңгені қысқартылуда. Облыстың ауыл шаруашылық басқармасы бойынша нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу үшін бюджеттік кредиттер беру бюджеттік бағдарламасы бойынша ауылдық елді мекендерде шағын қалаларда және қалаларда тұратын 24 адамға өз кәсібін ашуға жеңілдетілген пайызбен микрокредиттер беру мақсатында ұлттық қордан қосымша 400 миллион теңге бөлу жоспарланып отыр. Сессия отырысында мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде құрылысы қолға алынған денсаулық сақтау мекемелерін қаржыландыруға қатысты мәселе қаралды. Мұнан әрі облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов халық қалаулыларын келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Өңір дамуы жолында атқарылып жатқан игі істерде депутаттардың қолтаңбасы айқын, деді аймақ басшысы. Осы облысымыздың әлеуметтік жағдайы жақсаруына, экономикасының нығаюына, бүкіл осы сала мамандарына бірге қоялық жұмыс жасап, оның қыстығына күйіп, суығына толып, шарудан жүріп, мүдделерді халқымызды қорғап жеткізді. Алғысын білдіргім келеді, рахмет айтқым келеді. Жалпы биылғы жыл облыстық мәслихат үшін табысты болды. Жергілікті мәслихаттардың құрылғанына 25 жыл толуына орай ауқымды шаралар ұйымдастырылуымен ерекшеленді. Ширек ғасыр тарихта мәслихат қызметінде жаңаша серпін, соны бетбұрыс пайда болды. Жергілікті билік мемлекеттік басқарудың негізгі буыны екенін ескеріле отырып, әкімшілік реформа жергілікті билікке елеулі өкілеттіктер берді. Дербес бюджет қалыптастыру құзыреттілігін де тиісінше атқарып келеді. Жылдың соңғы сессиясында өкілді орган алдағы жылға атқарылар жұмыстар туралы шаралар жоспарын бекітті. Шолпан Исабекова, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.